Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздермен распаковка жасайтын боламыз, яғни Пиндуодуо сайтынан келген заказдарымызды ашамыз. Ең бірінші бізде детские трусы, яғни балаларға арналған іш киім. Сайттағы суретін қойып қойдым. Сайттағымен түрлері сәйкес болып келеді. Бір упаковкада төрт штук, әрқайсысының түсі әртүрлі, яғни төрт расцветкада болып келеді. Іш киімдердің түрлері өте әдемі және де сапасы өте жоғары болып келген. Келесі распаковка бізде детский киім, яғни боди. Сайттағы суретін қойып қойдым. Сайттағы суретпен сәйкес келеді, качествосы өте жоғары, түрі де өте әдемі. Заказ берсеңіздер болады. Келесі бізде распаковка, яғни іш киімдер. Соңғы заказ бергендерім менің көбісі іш киім болып табылады. Сайттағы суретін қойып қойдым, яғни бір упаковкада төрт штук. Мен төрт түрлі түсін бердім, яғни бежевый, темно серый, белый және черный. Ал сіздер заказ берген кезде оның кез келген түсін таңдай аласыздар, яғни төртеуінде ақ түсте, төртеуінде қара түсте, сіздерге қай түсі ұнайды, соны берсеңіздер болады, немесе екі штук, бір штук, өздеріңіздің қалауларынша, қайсысы ұнайды, қанша қажет, солай заказ берсеңіздер болады. Бұл іш киімдер, яғни бесшовный. Сіздер шалбар немесе тырысып қалған шалбарлар, юбкалар киген кезде кейбіреулерінде трусылар, яғни іш киім білініп тұрады киілгені, линиялар көрініп тұрады. Бұл іш киімдерде, яғни, білінбейді. Келесі распаковка бізде, әрине, іш киім. Іш киімнің кружева түрі, үш расцветка тоже, яғни қара, ақ және де серый. Бұл жерде де өздеріңіз кез келгенін таңдай аласыздар, бәрін ақ қып, қара қып немесе серый қып. Бұл андай просвечиваться етеді, кружевной, өте әдемі. Размері МК. Негізі бір упаковкада үш расцветкасы жүреді, яғни кез келген түсін таңдай аласыздар және де бір штуктап алсаңыздар да болады. Келесі бізде распаковка, әрине, іш киім. Іш киімнің бірақ басқаша түрі. Бұл да бесшовный іш киім, яғни шалбар, тырысқан киім киген кезде іш киім білінбейді, білінбей тұрады. Бұның размері XLK, яғни үлкен размер. Бір упаковкада үш расцветкасы жүреді. Бұл жерде де кез келген түсін таңдай аласыздар. Бірінші көрсетілген іш киімге қарағанда бұның кішкене формасы басқашалау және де жүрекше суреті бар. Келесі бізде распаковка кішкентай қыз бөпелерге арналған шапочка. Міне, сайттағы суретін сіздерге қойып қойдым. Ол жақта көптеген расцветкасы бар. Мен ішіндегі осындай нежный түсін таңдадым. Качествосы өте жақсы, сапалы және де тігістері өте әдемі жасалған.